Шахмат керуені осындай атаумен облыс орталығында турнир өтті. Қазақстанда алғаш рет ұйымдастырылып жатқан шараға 20 көкшетаулық қатысты. Қазақстан шахмат федерациясының бастамасымен қолдыға алынған бұл жоба еліміздің барлық өңірін қамтымақ. Шахмат керуені жобасы ел арасында шахматты насихаттаудың тағы бір жолы. Бүгін 20 спортшы өзара мықтыны анықтады. Ойыншылардың тәжірибесі мол. Араларында спорт шеберіне үміткерлерімен қатар түрлі разряд иелері де бар. Солардың бірі Александр Антонов. Шахматқа деген қызығушылық жарты ғасыр бұрын пайда болыпты. Осы уақыт аралығында біраз жетістіктерге жеткен. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасының спорт шеберіне үміткермін. Облыс бойынша ардагерлер арасында чемпион атағын елендім. Шахмат білімді дамытуға, ойлау қабілетін жақсартуға серпін береді. Бұл ойын әсіресе жастар үшін маңызды. Мемлекет басшысының спорттың бұл түріне баса назар аударып отырғаны қуантады. Керуен еліміздің 20 қаласында өтпек. Блиц бойынша шағын турнирлер ұйымдастырылады. Бүгін жобаны Ақмола облысынан бастап отырмыз. Көкшетауда Қазақстан шахмат федерациясының филиалын ашпақ ойымыз бар. Облыста спорттың бұл түрін дамытумен айналысатын азаматтар жетерлік. Ақмолықтарды халықаралық деңгейде өздерін таныту үшін перспектива зор деп ойлаймын. Шахмат керуені жобасы аясында облыста республикалық шахмат федерациясының филиалы ашылды. Оған облыстық мәслихаттың төрағасы Бейбіт Жүсіпов жетекшілік етеді. Оның айтуынша, стратегиялық ойынға жастарды тарту үшін бірқатар шаруа атқарылмақ. Президенттің тапсырысы бойынша биылғы жылғы бірінші қыркүйектен бастап шахмат факультативтері кружоктар ашылды. Қазіргі таңда облыс бойынша 7300 бала шахматпен айналысады, 350-ден артық спорттық секциялар бар. Бұл секциялардың жаңа санды көбейту керек. Ең басты бұл жерде бір проблема деп айтуға болады, бұл шахматты үйрететін тренерлерді дайындау. Тренерлер керек, яғни квалификациясы бар тренерлер керек. Осы бағытта біз федерация жұмыс атқарамыз. Шахмат керуені жобасының басты мақсаты бұл ойында Қазақстанның түкпір-түкпіріне жеткізу. Айта кетейік, іріктеу турнирінен сәтті өткен ойыншылар Түркістан қаласында өтетін гранд-финалға жолдама алады. Үздік деп танылған спортшы 8,5 миллион теңгеге ие болады. Самал Ысқақов, Алишер Шакубаев, Көкше, ақпарат.